Жеке сот орындаушылары жұмыс істеуге құлықсыз. Жарты жыл бойы алиментімді өндіре алмай жүрмін. Осылай деп редакциямызға шағымданған Ұлболсын Өтемісова телеарнадан көмек сұрады. Мәселеге әріптесім Жұлдыз Қайратқызы үңіліп көрді. Ұлболсын Өтемісова осыдан 12 жыл бұрын күйеуімен ажырасып алимент ала алмайды. Ал бұл іспен айналысатын жеке сот орындаушылар болса, жұмыс істеуге құлықсыз танытып отырған көрінеді. Так, с прошлого года мой административный дело по алиментам. Мен жарты жылдан астан уақыт алимент өндіре алмай жүрім. Жеке сот орындаушылардан көмек сұрағам, алайда олардың жұмыс жасағылары келмейді. Бірнеше рет сөзге де келісіп қалдық. Олардың міндетті жұмыстары ғой. Менің ісімді Мұрат Құмаров деген жеке сот орындаушы алыпты. Оған телефон соғып едім, телефон көтермеді. Енді даулы жеке сот орындаушысы Мұрат Құмаровтың қолына өтті. Ол құжаттармен танысып, анық қанығына көз жеткізген соң жедел әрекет етемін деп уәде берді. Арызданушы Өтемісова Ұлболсынның арызы менің қолымда, ол менің қолыма 10 маусым түсіп отыр басқа сот орындаушыдан. Енді сол материалды қарап, ар жағынан жұмысты жалғай береміз. Неге десең, соңғы рет алимент борышкер чуйыншалын ақпан айында төлеген. Сол себептенді біліп, алиментін төлеттіріп, іс-әрекеттерді арғай жасай береміз. Нақты бір айда мәселесі шешілу керек. Жалпы жыл басынан бері облыстық жеке сот орындаушылар өңірлік палатасына 20-дан астам арыз келіп түскен. Басым көпшілігі алимент өндіру. Тіпті кейбір жағдайда шағымданушы мен жеке сот орындаушылар арасында түсініспеушілік кездесетін көрінеді. Көбі жазылған арыздарға жауап бірден берілмейтінінен наразы. Ал заңға сәйкес бекітілген норма бар дейді жеке сот орындаушылар өңірлік палатасының басшысы Жайдарбек Диаров. Заң бойынша арыз шағымдарды қарау заңына сәйкес мерзімі. Мысалы, арыз түскеннен кейін басқа мекемеге, басқа жаққа жіберетін болса, онда 3 күн беріледі. 3 күннің ішінде ол арызды сол қарайтын құзырлы мекемеге қарай жолдауға болады. Ал егер арыз бізді қарайтын болса, палатаға қарайтын болса, онда 15 күн ішінде біз жаңағы менің бұйрығыммен сол арыз бойынша атқарушы жүргізу өндірісін тексеру үшін маман тағайындалады. Сол маман сол 15 күнде бана тексеріп өзінің анықтамасын дайындайды. Жеке сот орындаушылардың өндірісінде 108984 атқарушылық құжат болған. Оның 28 мыңы өз шешімін тапты. Жұлдыз Қайратқызы, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.